Бүгін сондай елбасы Үндістан премьер-министрі Нарендра Модимен кездесті. Екі жақ Үндістанның Шанхай ынтымақтастық ұйымы мүшелігіне қабылдану мәселесін талқылады. Кездесуде екі ел әріптестігін арттыру жайы кеңінен сөз болды. Казахстана, Индии, кроме желания сотрудничать, других мнений нет. 12 лет назад здесь начинался процесс вступления Индии в ШУС. Завтра такое решение будет принято. Индия станет полноправным членом ШУС. Такая мощная страна, как Индия, будет в наших рядах, и мы можем решать больше вопросов. Наши отношения на высшем уровне и наши экономические связи не соответствуют. Мы это знаем. Объективных причин для этого нету. Все же можем подумать, как нам поднять эти отношения. Мені құшақ жайы қарсы алғаның өз үшін алғысымды білдіремін. Тұғыз жұмыс кестеңізге қарамастан арнайы уақыт бөліп отырсыз. Дұрыс айтасыз, Қазақстан мен Үндістанның тарихи һәм мәдени құндылықтары ұқсас. 2015 жылы осы қалаға алғаш рет келген кезімде Астананың ерекше үлгіде бой көтергені және экономикалық өсу қарқынына қарап таң қалған едім.